Тікелей эфирде таң жолпан, қымбатты көрермендер, енді дәл қазір экранға жақындауларыңызды сұраймыз, себебі өте маңызды тақырыпты қозғайын деп отырмыз. Бүгінде елімізде интернет алаяқтық деректері өте көп. Рас, менде күніне бір рет хабарласып алса отыра алмайды екен. Бастар ауырады. Иә, бастар ауырады кәдімгідей. Біз де іздейміз, хабарласпады ғой деп. Иә, одан бөлек кәдімгідей енді жастардың өзі ілініп қалып жатады, олар құрбан болып жатады олардың осындай амалдарына, айла тәсілдеріне, одан бөлек үлкен кісілерді айтам. Көбінесе алданып қалатын осы үлкен кісілер сеніп қалады өткен. Олардың сеніміне кіру оңай, оңай, өкінішке қарай. Иә, расымен де біздің әріптестеріміз, ақпарат бағдарламасындағы біздің тілшілеріміз 9 миллион теңгеден айырылып қалған бір тұрғын туралы көрсеткен еді. Расымен де енді. Жалпы қымбат көрермендер, осы тақырып төңірегінде статистика не дейді, олармен қалай күресе аламыз, алдын алу шаралары қандай, осы турасында арнайы мейманымыз келіп отыр. Иә, таныс болыңыздар, Жандос Сүйінбай, Қазақстан Республикасы ішкі істер кибер қылмысқа қарсы күрес орталығының бастығы біздің студияда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз, жоғарсыңыз. Қайырлы таң аға, қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз? Жақсы, рахмет. Денсаулығыңыз? Жақсы, бәрі жақсы. Тамаша. Енді қараңызшы, өкініш сол, иә, жайғаса беріңіз. Бүгінде күніне қанша адам алданып қалады? Сіздерге қоңырау шалып, көмек сұрап? Енді мына статистикаға мән берсек, өткен жылмен салыстырғанда бізде 2000-ға менде осы кибер алаяқ, интернет алаяқтық 2000-ға аз қылмыс тіркелген. Осы біз ішкі істер министрлігінің қабылдап жатқан іс-шараларына қатысты деп ойлаймын. Өйткені осы интернет заманында кибер қылмыс өршіп кетті. Жалпы былай өршіп келе жатыр. Енді осы былтыр мысалы пандемияның әсерінен, пандемияның шектеулерінен осы интернет алаяқтық күрт өршіп кеткен болатын. Сондықтан ішкі істер министрлігіне жаңағы практикалық ұйымдастырушылық іс-шаралар ұйымдастыру жаңа міндеттелді. Азаматтарымыз енді үйде отырып шектеулердің арқасында жаңағы үйден отырып интернетті пайдалана бастады. Көбінесе тапсырыстар жасай бастады. Мысалы сол уақытта жаңағы интернет алаяқты күрт өсті. Жалпы мынау енді әріптестеріміз бар, туған туыс бар, иә, әже аталарымыз бар. Енді әр адамнан үстіп алданып қалғанын немесе картасынан жаңағы ақша шешіп алғанын туралы ақпаратты жиі естейміз. Өздеріңізге мына бір күнде, бір тәулікте қанша адам арызданып хабарласады, шағым айтып? Енді күніне бізде егер де мысалы 7 айда 11 мың қылмыс тіркелсе, 11 мың адам деп айтайық. Күніне мысалы 1 мың адам хабарласады, иә. Енді мынау теледидарларда болсын, жалпы жанымызда жүрген жандарға да біз мына картаның, құрметті көрермен қараңыздар, бір ескертіп айтайық, сақтықта қорлық жоқ дейді ғой. Ешкім алданбасын, бәрі мына маңдай терімен, иә, күні түні жүріп еңбектеніп ақша тапқаннан кейін оны оңай мына ауаға шашқан, менің ойымша обал болады. Сондықтан да мынау алдындағында, әсіресе мынау картаның артындағы нөмірлерді, бар жоғы өзі үш сан, оны ешкімге айтпаңыздар. Және де жиі-жиі айтатын бір мәселе бар ғой, банк қызметкерлері өздігінен осы арайдың қалы қалай екен, картасына ақшаны ешкім алмады ма деп хабарласпайды. Егер бізден қандай да бір сұраныс болмаса, иә, біз өзіміз хабарласып, сәлеметсіз бе, жаңағы паролімді, иә, құпия сөзімді ұмытып қалдым, немесе біреуге ақша жіберейін деп едім, мына ақша түспей жатыр, жоқ болып кетті деп бізден бір қандай да ұсыныс болмаса, ол кісілер өз бетінше сіздерге хабарласпайды. Енді айтып-айтып жалықпаймыз десе де, жаның ашиды осындай бір жағдайларды естігенде. Туғаныңа да айтасың, туысыңа да айтасың десе де, осы алаяқтардың құрығына ілініп қала береді. Оларға қандай жаза қолданады? Мәселе енді қорқытқанда емес, десе де оларда қоғам алдындағы жауапкершілікті сезіну керек қой. Иә, бізде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы алаяқтық деген. Осы бапқа сәйкес алаяқтық үшін 4 жылдан жоғары бас бостандығын айыру жазасы көзделген. Жалпы енді 4 жылдан
4 жылға, я, бас бостандығынан айырылу мүмкін, егер осы бір айла тәсілді қолданып, оңай ақша табам деген адамдар, я, жалпы, енді өздеріңіз алаяқтарды қолға түсірдіңіздер ме, жалпы оларды қолға түсіру қаншалықты қиын? Енді оларды қолға түсіріп жатырмыз деп айтам. Біз жыл басынан бері 500-ге жуық азамат ұсталды. Оның үшінде жаңа шетелден келген азамат адамдар да бар. Осындай міндет түрде осы жаңағы кибер алаяққа тоқталсақ, кибер алаяққа тиіп ұйымдастырып, үйлестіру үшін шетелден арнайы осы жерге біздің азаматтарымызды осындай алаяқтыққа тартып, айналысып жүрген біраз адамдар ұсталған еді. Олар Алматы қаласында, мысалы Павлодар қаласында, Астана, Нұр-Сұлтан қаласымызда да осы жерде ұсталған қылмыстық топтар бар. Осы күнге дейін 500 адам құрықталды, иә. Жалпы бір алаяқтың ізіне түсіп, оны жазаға тарту үшін қанша уақыт кетеді? Енді бұл ұзақ процесс па дегенім ғой, ол да уақыт. Бұл енді алаяқтың ерекше түрі, ол кибер интернет алаяқтық, интернет алаяқтық. Интернет алаяқтың өзінің ерекшеліктері бар. Қазір мына интернет заманында өмір сүріп жатырмыз. Ақпараттық технологияның дамуымен қатар қылмыскерлер өздерін жаңағы қылмыстарын осы жаңа технологияның жетістіктерін пайдаланып, біздің жаңағы қылмысқа ашуға енді кішкене болса да кедергілерін туғызады. Мысалы жаңа технологиялардың жасалып отқан орны жаңа жасыру үшін шетелден жаңағы жасалып жатқан қылмыстар. Сондықтан қазір интернетте шекара жоқ. Сол шетелден жасалып жатқан қылмыскерлерді анықтау үшін біз жаңағы шетелдік әріптестермен халықаралық жаңа заңдарға сәйкес кішкене қылмыстың жаңағы ашылуы созылады. Жақсы. Енді осы ретте мынадай бір сұрақ бар. Жалпы хабарласып бір маусым басталды ғой, жаңағыдай хабарласады, сенің мынау жеке құпия сөздеріңді сұрайды, картадағы қандай да бір нөмірлерді сұрайды, иә. Осы ретте маған да хабарласқан адамдар бар, десе де мен қойшы дедім, одан кейін бір-екі рет маған таныстар мынадай бір лайфхак дейміз ғой айтты. Егер сен оларға қазақша сөйлеп, қазақша жауап беретін болсаң, олар тосылып қалады да, бірден жаңағы тұтқаны қоя салады деп. Бұндай бір айла тәсілдерді білген олар қазірде сенімен қазақша судай қара сөзден қамыр үйлеп, өзіңді жындығып жібереді. Жалпы енді бұл айла тәсілден құтылып, сытылып кету үшін біздің көрермендер не істеу керек? Олар енді ғана қазақшаны үйреніп алып тұр ғой, өзімізге жауап қатып. Ең басты осы алаяқтан қорғану, ол қорған ол жаңағы білу. Цифрлық сауаттылығымыз жоғары болу керек азаматтарымыздың. Жаңағы осы алаяқта қолданатын сілтемелер, жалған сілтемелерге өтпеу керек. Және де алаяқтар ең бастысы телефон соққан кезде, олар кез келген жаңа ақпарат технологияның жаңа жетістіктерін пайдаланып, нөмірлерді жаңа тез ауыстыру бағдарламаларын пайдаланады. Осындай жаңағы телефон соққан кезде, олардың жаңағы басты мақсаты азаматтардың ақшасына қол сұғу, яғни ақпаратты жинау. Бұндай әлемде жаңағы интернет алаяқтың түрін фишинг деп атайды. Яғни фишингпен дауыстың қосындысын фишинг деп атайды. Бұл дүниежүзі мемлекеттерінің әлемде жаңағы үлкен проблем болып тұр. Біздің Қазақстанда ғана емес. Бұл жерде енді қазақша сөйлеп жатады деп, орысша сөйлеп жатады қылмыскерлер айтып отырмын, бұл интернетте шекара жоқ, көбінесе шетелден звондайды. Енді біздің Қазақстан орыс тілді мемлекетке жақын болғандықтан көршілес мемлекеттерден звондап жатады. Ол біз жаңа қай жақтан звондап жатқанын айтып отырмын, біз анықтап оны біліп жатырмыз. Енді кішкене болса да кедергі туғызады, шетелдің шекараның жаңағы транс шектеулері болады. Сонда да біз олардың қай жақтан звондап жатқанын бәрін анықтау бойынша жұмыстарды жүргізіп, шетелдік әріптестермен тығыз байланыста жұмысты жалғастырып жатырмыз. Жақсы, енді олар мынау маған да хабарласты деп жатырмын ғой. Жеке телефон нөмірін қайдан алады? Оларда белгілі бір база бар сияқты ғой, ә? Әлде бүйтіп отырып тере беремін? Енді жаңа фишинг деген ол... Бұл ақпаратты кім таратады? Мысалы, менің жеке нөмірім оны қайдан білет, неге білет? Енді фишинг деген өз атаудың өзі жаңа ақпаратты жинау. Осы жалған сілтемелер арқылы азаматтар өткен кезде өздерінің ақпараттарын жаңағы байқамай беріп қойады, жазып қойады жаңағы сайттарға.
Мысалы, OLX сайты, атақты біздің Қазақстанда OLX сайтында тауарларды сатып алып жатқан кезде, алаяқтар арнайы сілтеме жіберіп, осы сілтеме арқылы өтіп, жаңа тауарыңызды үйіңізге дейін жаңа жеткізіп береді деп, ол үшін сізге сілтемеден өтіп, ақпаратты толтыру керек дейді. Сол кезде азаматтарымыз сол сілтемеден өтіп, ақпараттарын толтырып, бүкіл жаңа банк шот, жаңа аты жөнін, телефондарын бәрін жазады. Осындай жаңа ақпарат жинау фишингтің түріне жатады. Телефонмен жаңағы хабарласып, жаңа полиция, банк қызметкерлерінің аттарын жамылып, звондау бұл фишингтің түрі, дауыспен қосындысы. Бұл жерде де ақпарат жинайды. Ең бірінші жаңағы мақсат айтып отырмын ғой. Осы жаңа банк шоттарындағы ақшаға азаматтардың қол жеткізу, жаңағы банк шоттарының нөмірлерін білу, SMS кодтарын білу. Азаматтарымызға бұл жерде жаңа өте сақ болу керек. Яғни осындай полиция қызметкерлерінің жамылып, атын жамылып, банк қызметкерінің атын жамылып, звондап жаңағы осындай SMS кодтарын жазып, немесе жаңағы несие, сіздің атыңызда несие алайын деп жатыр. Мысалы осындай полиция жедел іздестіру шараларын жүргізіп жатыр деп азаматтарымызға білу керек. Полиция телефон арқылы ешқашан да жедел іздестіру шараларын жүргізбейді. Банк қызметкерлері, біз ондай жаңағы жедел іздестіру шараларын телефон арқылы ешқашан жүргізбейміз. Соны білу қажет. Яғни жүрді азаматтарымызға жаңағы білген қажет бұндай болған сұрақтар. Я құрметті көрермен, енді осы ретте айтайыншы, бүгінде екінің бірінің қолында смартфон бар, иә, керек емес ақпараттың барлығын қарайды, әлеуметтік желілерде отырады, сондықтан да осы ретте мынаның бір пайдасын көріп, қажетті ақпараттарға қанық болыңыздар деген менен бір ұсыныс. Алданып қалмаңыздар. Енді осы ретте мынау бір айтып жатырмыз ғой, интернет алаяқтық, иә, екінің біріне хабарласып, сенің атыңнан несие алайын деп жатыр, банктен хабарласып жатырмыз, ойбай ақшаңыз шешілді деп қорқытып үркітсең, кез келген адам жаны қысылғанда құпия сөзін, мына сандарды қалай айтқанын байқамай қалады. Енді менде бір мынандай ұсыныс болып тұр, Жаныс мырза, эксперимент, тәжірибе жасасақ, иә, қазір бір кез келген адамға хабарласып көрейікші, білмеймін, мен сағат 8-ге 4 минут қалды, ұйқыдан тұрды ма тұрмады ма десе де көрермендерімізге көрінсін, білінсін сырттан, иә, өздерін байқап көрсін, сезсін және де ешкімге алданбасын деген ниет қой. Ләйлә, ләйлә күшті болып шай ішіп отыр, шайды ішіп сұхбатты тыңдап отырған. Енді сіз де алданып қалмаңыз. Сізге хабарласқан бет осылай? Хабарласты. Құрығын әлімбедіңіз ғой? Жоқ. Ай, жарайсыз. Біздің қыздар осында. Банк бөлімшесіне барып өзім тексерем дедім. Сізде қорқыттыңыз оларды, иә? Солай істеуге тура келді. Тамаша. Ләйлә, бір нөмір айтыңызшы маған. Қызық болсын, хабарласып көрейік. Сіңіліңіз бар ма? Құрбыңыз? Нөмір дегенде енді... Мен кеп жазып алайын, иә? Оны бүкіл ана 19 миллион. Иә, сіңілім бар еді, қазіргі уақытта жұмыста шығар, ерте тұрады. Әсем Досжанова есімі. Ал, 708. Хабарласып көрейік. Айтпайым, айтпайым деп. Қазір жазып алайын. Көрініп тұр ғой, иә? Дұрыс болды ғой деймін. Енді бізде ондай тәжірибе жоқ. Қазір өзім мен алдап жүрмін. Алаяқ болып көрдің. Құдай, ай, бұны да көрейік. Алло. Алло, сәлеметсіз бе? Әсем Досжанова? Я, мен. Не болды? Сізге банктен хабарласып тұр едім. Аха. Сіздің шотыңыздан қомақты соманы аударайын деп жатыр. Сол сіздік, сіз соны растайсыз ба? Жүз елу мың теңге. Иә, сізде ол... мен сізге, сіз қолданатын банктан хабарласып тұр едім. Иә. Каспи банктан. Аха. Сіздің атыңыздан біреу ақша аударайын деп жатыр. Сол сіз бе, сіз емес пе деп тексерейін деп едік қой. Сіз емес болсаңыз, сіз маған жеке бас мәліметтеріңізді берсеңіз, тексеріп көрейік, сіз ба, сіз емес ба. Картаңыздың нөмірін сосын артындағы үш санды берсеңіз, біз қарап айтамыз. Я, давайте, жаса көрейікші. Онда мен сізге қазір WhatsApp-қа жазайын, я, сіз маған мәліметтеріңізді түсіріп жіберіңіз, я, жақсы ма? Сосын мен сізге қарап айтамыз, сіз... Алданып қалмаңыз. Қаз мен сізге жазам. Аха. Жақсы.
Әсемнің телефон нөмірін айтпағаным жақсы болды. Бәрі хабарласатын еді. Алданып қалғанымды өзімде таңғалып отырмын. Құпия сөздерін. Мен енді осылай жалпы бұл жағдайлар осы сөйтіп жеңішінен жалғасып кете береді ғой, өкінішті сол. Әсем ғана емес, және де олардың бір белгілі хабарласатын уақыттары бар, осындай таңғы уақытта, иә, адам деген бүйтіп жүгіріп, жанталасып жүргенде, сосын кешке қарай, бұл уақытта менің ойымша адамдар басын қатырып отырмайды, бірден айта салады. Иә, әсемнің мүмкін қол тимейді, осындай жаңағы ақпараттарды білуге, қол тимей жүрген болар, өйткені, әйтпесе былай бүкіл мәліметтер жаңағы ресми интернет ресурстарда, сайттарда, жаңалықтарда да бұқаралық ақпарат құралдарынан да көп көрсетіп жатыр. Қазір SMS-тің өзі жақындарда таратылған болатын. Байланыс операторлардың шектеуі, осы жаңа мәтіннің жаңағы шектеуіне байланысты қалай болса да мәтін қысқартылған болатын. Сонда да азаматтарымыз осы хабарларды алып, білмегендер болса көбісі бізге хабарласып, біз әрқайсысын түсіндіріп айтып жатырмыз. Ол не, кім жіберді, және де сіздерден де бір хабарлама келген бізге жақында, иә, арнайы бір бағдарламаларды ешкім нұсқауынсыз біреу айтса да орнатпаңыздар деп, иә, шегелеп тұрып айтылған. Ескердік біз, кім біледі, өйткені аяқ астынан айтып қалса, оны орнатып қойып, қандай да бір мәліметтерді өзіміз ақ сыртқа таратып жіберуіміз мүмкін еді. Жақсы, енді осы ретте құрметті көрермен, өздеріңізге айттық, иә, банк сізге хабарласпайды, ішкі істер министрлігінен ешкім сізді іздеп артыңыздан келіп хабарласып, қандай да бір құпия сөз, ақша аудару туралы ақпарат сұрамайды. Ескеріп жүріңіздер, осы ретте өзіңіздің де мына қарапайым халыққа, біздің көрермендерімізге айтатын ойыңыз болса, мархабат. Енді жаңағы айтатын ең бірінші ескерту азаматтарымызға, енді қаперлерінде жүрсін деп, осындай алаяқтардың құрбанына түспес үшін жаңағы ажырата білу керек. Полиция қызметкерлері телефон арқылы звондаған кезде ешқашан жедел іздестіру шараларын олай жүргізбейді. Бұл жерде алаяқтардың мақсаты ең бірінші ақшаға қол жеткізу, ақпаратқа қол жеткізу, жеке деректерге қол жеткізу. Осы жаңағыдай интернет жаңағы технологияларына, ақпарат технологияларды қолданған кезде азаматтарымызға сақ болу керек. Және де олар мынау психологиялық шабуыл жасайды ғой, жылдам-жылдам сөйлейді, одан кейін жаңағы үркітіп бір бәле шақыратындай қауіп төніп жатыр, ойбай болмайды. Азаматтарымызға ондай дүрбелеңге түспеу керек. Сабыр, салқынғандылық. Қызмандағы кезде ондай дүрбелеңге түсіп, бүкіл ақпаратты бере салу деген ол дұрыс емес. Жақсы. Және де құрметті көрермен, осы ретте айта кететін бір жайт. Тосылмаңыз, уайымдамаңыз, ешкім айтты екен деп сіздің шотыңыздан ақша шешілмейді. Сен кімсің, қайдан хабарласып тұрсың, неге, менің нөмірімді кім білді, қай банк бөлімшесінен, қазір сен маған аты жөніңді айт, мен сені тексерем деп айтатын болсаңыз, олар өздерін өздері ұстап береді. Енді жанымыз шығып жатыр, айта беріңіз. Егерде беріп қойған жағдайда, енді әртүрлі жағдай болады ғой, беріп қойған жағдайда болса, мысалы SMS кодтарын айтып қойған жағдайда болса, онда тез арада сол осы телефон тұтқасын қойып, банк қызметкерлеріне өзінің жаңағы айтқан жаңа SMS кодын және де 102-ге полицияға хабарласқан дұрыс тез арада. Иә. Міне, құрметті көрермен, біздің айтарымыз осындай. Алданбаңыздар, абай болыңыздар, сақ болыңыздар, сақтықта қорлық жоқ. Біздің айтатынымыз, уақытыңызды бөліп келгеніңізге аға рахмет. Сіздің айтқан кеңестеріңіз менің ойымша көрерменнің кәдесіне жарайды. Рахмет сізге. Сіздерге де рахмет.